Армысыздар, құрметті көрермен, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда Гауһар Муса, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Жамбыл облысында жергілікті тұрғындар арасында жаппай төбелес болды. Оқиға 7 ақпан күні Қордай ауданында орын алған. Салдарынан 8 адам көз жұмып, 40-тан аса тұрғын жарақат алған. Оқыс оқиғаға байланысты мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев мәлімдеме жасады. Бұл ахуалды арандатушылар өз мақсатында пайдаланды. Үкімет комиссиясы болған оқиғаның себебін анықтайды. Жамбыл облысы әкімімен бірлесіп, қаза болғандарды жерлеу, зардап шеккендерге көмектесу жұмыстарын ұйымдастырады. Сондай-ақ жағдайды тұрақтандырумен айналысады. Үкімет комиссиясына премьер-министрдің орынбасары Бердібек Машбекұлы Сапарбаев төрағалық етеді. Болған оқиғаның себебін анықтайды. Жамбыл облысы әкімімен бірлесіп, қаза болғандарды жерлеу, зардап шеккендерге көмектесу жұмыстарын ұйымдастырады. Сондай-ақ жағдайды тұрақтандырумен айналысады. Қоғамдық тәртіпті бұзғандар анықталып, қатаң жауапқа тартылады. Бұл тұста мемлекет басшысы Бас прокуратура мен Ұлттық қауіпсіздік комитетіне тиісті тапсырма берді. Бейбітшілік пен қоғамдық келісім біздің мемлекетіміздің берік негізі. Халқымыз қиын қыстау замандарда өзінің бір тұтастығын сақтап қалған. Сондықтан біз кейбір азаматтарға, соның ішінде арандатушыларға еліміздің басты құндылығын, ынтымақ бірлігімізді бұзуға жол бермейміз. Бұл еліміздегі барша азаматтарға ортақ тілек деп санаймын. Бүгін Талдықорғанға еліміздің мәдениет және спорт министрі Ақтоты Раймұғылова келді. Үкімет мүшесі облыстық Нұр Отан партиясында болып, қоғамдық қабылда өткізді. Оңға жуық азаматтың талап тілегін тыңдады, ұсыныстарына құлақ түрді. Қоғамдық қабылдауға алғашқы болып Ғалия Темірбаева келді. 40 жыл сахнада жүрген театр саңлағы жетісулық өнер мәдениет өкілдері атынан үлкен өтініш алып келіпті. Мәдениет кез келген ұлттың мәйегі, ал оны сақтауға үлес қосып жүрген әр азаматтың еңбегі лайықты бағалануы керек. Жоғарыда айтқан қос атақ халықаралық тәжірибеге сүйеніп, жаңа заңнамамен бекітіліпті. Қолданыстағы марапатқа өзгерту енгізуді алдағы уақытта қарастыруға болады, дейді мәдениет министрі. Беттермен көрініп жүрген адамдарға осындай марапаттар беріледі. Әрине, осындай сұраныстар қазір көп боп жатыр, бірақ бүгінгі күнде осы екі құрметті атақ қолданыстағы заңнама бойынша қарастырылып жатыр. Сондықтан өздеріңіздің сұраныстарыңыз әрине біздің қарастыруға болады. Ал Әбдуәли Тастанов спорттағы мәселені айтты. Қол күрестен Азияны 8 дүркін мойындатқан шебер бір емес, бірнеше өтініш ала келген. Бірі Көксудағы Шаған тауына оқу жаттығу өткізетін кешен салынса. Жобасында қағазға түсіріп қойыпты, енді тек қолдау болса дейді. Жаттықтырушылар жағдайда мазалайды. Физиктардың жаңа мұғалімдердің жаңа жалақыларын көтеріп жатыр. Біз де балалар тәрбиелейміз, біз кешкі 9-ға дейін ұстап, үйдейіне дейін апарамыз балалар. Неге біздің жаңағы жалақымыз көтерілмейді деген, жаңағы мысалы анау чемпионат Қазақстандағы Петропавловска, мына Павлодар, Қарағанды жаққа қойса 10-15 күннен кетіп қаламыз, үй көрмей дейді. Қабылдауда бұдан бөлек облысқа археологиялық музей, ғылыми зертхана салу ұсыныстары да айтылды. Әйгілі алтын адам табылған өлкеде мұндай мұражай әзірге жоқ. Ақтоты Райымқұлова жетісулықтарды толғандырған мәселені түртіп алып, жоғары жаққа жеткізетінін айтты. Әрине, біз заңнама бойынша да көп сөйлестік. Мысалы, мына тарихи ескерткіштерді сақтау, археологиялық құндылықтарды сақтау және оларды қалай әрі қарай музейлендіру сияқты осындай сұрақтарды қарадық. Кәмшат Мұхамеджан, Нұржан Мұқанов, жетісу арнасы, Талдықорған. Алакөл жетісу туризмінің төріне айналған аудан. Былтыр айдында аймаққа 1,5 миллионға жуық демалушы барды. Өнеркәсібі де өркендеп келеді, сәйкесінше инвестиция көлемі артқан. Бұл межені биыл 33 миллиард теңгеге жеткізу жоспарда бар екен. Бұл туралы аудан әкімі тұрғындармен кездескен есепті жиында айтты.
2019 ала көлдіктер үшін табысты да жемісті жыл болды. 92 жылдық тарих бар ауданда былтыр 1800-ге жуық адам тұрақты жұмыс тапқан. Айдынды өлке тұрғындарын еңбекпен қамтылуына өңірдегі өндірістік кешендерінің ашылуы сеп болған. Мәселен, Бескөл ауылында 800 келі балық өнімдерін өндіретін балық өңдеу зауыты іске қосылды. Тағы 4000 тонна ет өнімдерін өңдеу кәсіпорны қолданысқа берілді. Сондай-ақ Алакөл асыл жылқысы серіктестігі 20000 басқа арналған жылқы фермасы мен 4 асфальт бетон зауыты ашылды. Ал 2020 жылға іске асатын жобалар жетерлік. Біз биылғы жылға жоспарымыз Алакөл агросеріктестігіне 700 миллион теңгеге 5000 басқа арналған ұсақ мал және 1 миллиард 900 миллион теңге қайыңды серіктесін 20000 басқа арналған және Алакөл флеш серіктесін 1,5 мың басқа арналған ірі қара малын бордақылау алаңы, Алакөл май серіктесін өсімдік майын өңдеп арнайы ыдыстарға құю, Лепсі ауылдық округінде қымыз бен шұбатты өңдеп бөтелкелерге құю сиехін 20-шы жылы қолданысқа береміз деп жоспарлап отырмыз. Алакөл туризмнен бөлек ауыл шаруашылықты аудан өңірдің негізгі экономикасын аграрлық саласы құрайды. 2019 жылы бұл бағыт бойынша 46 миллиард теңгеге жуық өнім өндірілген. Жалпы есептік мерзімде 19 мыңға жуық ет, 41 мың тонна сүт, 1 тонна балық пен 350 тонна бал жиналыпты. Бұл өндірілген өнімді тек өңдеп қана қоймай, өңдеу мәселесінде қолға алып жатыр. Бізде күтілмейтін үлкен мәселенің бірі бұл ауыл шаруашылығында. Қазір бүгінгі күні біз барлық өндірілген өнім көлемін, шикізат көлемінде ғана өндіріп, тапсырып жатырмыз. Бірақ енді келешекте осы шикізат көлемін арттырмай, соны өңдеу, қайта өңдеу мәселесін, мысалы, бидай болса ұнға айландырып, май болса, шемішке болса майға айландырып, осындай жұмысты қолға бағыт қалайық деп отырмыз. Жетісу жақты саналатын Алакөлге былтыр 1 миллион 340 мың туристі қабылдаған. Ал мұндағы 249 демалыс орны күніне 24 мыңға жуық мейманға қызмет көрсетеді. Мәселен, былтырдың өзіне өңірде 35 нысан ашылды. Демалыс аймағын дамыту жұмыстары биыл да жалғасады. Шағын орта 15 нысанды іске қосу жоспарымызда және екі үлкен жобамыз бар. Біреуі Грандвилл, екінші этапмен, екінші кезеңімен тағы да үлкен 1 миллиард 200 миллионға және 872 миллионға екінші апорт үлкен кешені бастау жоспарымыз бар. Мақсат пен міндет межеленді, алайда өңірде шешім таппаған мәселелер бар. Ауыз су, жарық, жылу жүйелері мен жолдың сапасы бұл тұрғындардың басты мәселесі. Аудан әкімі Әлібек Әскербекұлы есептік жиында бұл бағыттар кезең-кезеңмен үздіксіз атқарылатынын жеткізді. Ал облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашып бұл кемшіліктерді ретке келтіруді тапсырды. Аталған кемшіліктерді ескере келе, Алакөл ауданының әкіміне, жергілікті атқарушы органдарының басшыларына, ауыл шаруашылығы дақылдарының өнім арттыруды, мал басын өсіруді, тамақ өнімдеріне бағаның тұрақтылығын қамтамасыз етуді, Нұрлы жер бақытты отбасы 7-20-25 мемлекеттік бағдарламалық жүзеге асыруда жұмысты жандандыру, кредиттік тұрғын үй құрылысы үшін жеке кәсіпкерлерді тарту жұмысын арттыруды, жергілікті полициямен бірлесе отырып, заң бұзушылықтың және қылмыстың болдырмаудың алдын алуды қамтамасыз етуді тапсырамыз. Айта кетейік, Алакөл ауданының әкімі Әлібек Жаханбаев жылдық есеп беру алдында 24 ауылдық округті аралап, тұрғындарды жеке сұрақтары бойынша қабылдау өткізген. Бұл қатарда атаулы әлеуметтік көмек, тұрғын үй, ауыл шаруашылығы мәселелері қаралды. Ал өңір басшысы қорытынды есепті кезеңнен соң 10-нан аса адамды қабылдап, жергілікті халықты толғандырған мәселелердің мәнісін сұрап білді. Бұл тұрғыда тиісті орындарға тапсырма жүктеді. Елдана Серікбайқызы, Мади Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Кеген ауданы әкімі де халқына есеп берді. 2019 жылы атқарылған нәтижелі жұмыстарымен бөлісті. Алға қойған жоспарларымен бөлісті. Жиынға облыс әкімінің орынбасары Серікжан Бескемпіров арнайы барған. Жеке қабылда өткізіп, тұрғындардың мәселелерін тыңдады. Тарих қойнауына енген 2019 кегендіктер үшін жемісті жыл болды. Аудан экономикасына 5,5 миллиардтан аса инвестиция тартылыпты. Негізгі кәсіп ауыл шаруашылығы бағытында қарқынды өсім бар. 28 миллиард 843 миллион теңгенің өнімі өндірілген. 16 мың тоннаға тарта мал мен құс еті, 25 мың тонна сүт алынған, 360 тонна ет экспортталыпты. Бөліксаз елді мекенінде біздің 3 мың басқа арналған бордақылау алаңымыз бар. 250 ірі қара, 2 мың қой сойылатын әлеуеттілігіміз бар. Осының арқасында бүгінгі таңда шетелге жаңа экспорт жасап отқан бірден бір компаниялардың біреуіміз.
және де тәуелсіз Қазақстан тарихындағы ең бірінші Қытайға ет жіберген, сиыр етін жіберген кәсіпорнымыз. Бұдан бөлік жаңағыдай Иранға, Бахрейнге, Қатарға, Өзбекстанға ет жіберудеміз. Өнеркәсіп өндірісінің көлемі 9 миллиард 667 миллион теңгеге жеткен. Аудан аумағында бірқатар құрылыс жұмыстары жүргізіліп, ғимараттар бой көтерді. Атап айтсақ, аудан орталығында спорттық сауықтыру кешені, 15 тұрғын үйдің құрылысы аяқталды. Білім ордалары күрделі жөндеуден өтіп, мәдениет үйлері жаңартылды. Жыл бойы 20-ға тарта көпбалалы отбасы баспанамен қамтылды. 700-ден аса жаңа жұмыс орны ашылған. Келен ауылының ауыз жүйесінің құрылысының салу және қайта жаңғырту жұмыстарына қосымша 150 миллион теңге, түйіп ауылындағы ауыз жүйесін жаңғыртуға 50 миллион теңге бөлініп жұмыстар жүргізілді. Енді 2020 жылы осы былтыр басталған келген түйіп ауылындағы ауыз жүйесін қайта жаңғырту жұмыстарын осы жылы жалғастыруға қосымша бюджеттен 520 миллион теңге қарастырып отырмыз. Аудан басшысы былтыр аймақтағы ауыл іші, көше жолдарына орташа жөндеу жұмыстары қарқынды жүргізілгенін жеткізді. Бұл іске 353 миллион теңге бөлініп, 6 елді мекеннің жолы жаңартылыпты. Бұдан бөлек өз баяндамасында әкім аудандағы білім, денсаулық, өндіріс салаларындағы жетістіктермен бөлісті. Сонымен қатар алда атқарылар жұмыс жоспарында таныстырды. Ауданымыздағы ең ескі мектебіміздің бірі Шырғанақ ауылындағы Әбутәліпов Жұмағұл атындағы орта мектептің шатырын ауыстыруға былтыр 50 миллион теңге бөлінген. Енді биыл біз осы мектепті толығымен аяқтауға 684 миллион теңге қаржы қарастырып отырмыз. Бұның сыртында жаңа Сата ауылындағы мектептің басынан жаңа спорт залы, акт залы, тамақтану блогы, жаңа шағын орталық ғимараттары толығымен іске қосылатын болады. Ақсай Ақсасы жалаулы қарқаралықта мектептерінің біз осы жылы мектептердің жылу қазандықтарын ауыстыруға 7 миллион теңге бөліп отырмыз. Тұрғындар аудан әкімінің 2019 жылға атқарған жұмысына қанағаттанды. Есеп беру жиынына қатысқан облыс әкімінің орынбасары биылға Талғат Байеділовке бірқатар тапсырма жүктеді. Көктемгі су тасқынының алдын алу шараларын іске асыруды, көктемгі егіс жұмыстарына уақытылы дайындық шараларын жүргізуді, алғашқы медициналық санитарлық көмектің сапасы мен қолжетімділігін жақсартуды тапсырамын. Аталған жұмыстар тұрғындардың өмір сүру және тұрмыс жағдайын жақсартуға оң ықпалын тигізетін болады. Басқосудан кейін Сержан Бескемпіров кегендіктерге жеке қабылдау өткізді. Толғандырған мәселелерін тыңдап, сауалдарына жауап берді. Жеткілді сұрақтар қатарында жолдарды жөндеу ісі мен ауыз су, жер мәселесі болды. Облыс әкімінің орынбасары тұрғындар тарапынан түскен өтініштерге орай аудан басшысына нақты шаралар атқаруды тапсырды. Амина Құдайберген, Ерболат Антелов, Жетісу арнасы. Тоғызыншы ақпан ақын хан Тәңірінің мұзбалағы Мұқағали Мақатаевтың туған күні. Мерейлі датаға орай артында өлмейтін өлең өшпейтін із қалдырған қаламгерді жетісулықтар еске алды. Облыстық тілдерді дамыту басқармасы ұйытқы болып, бір өлеңі бір әлем атты әдеби кеш ұйымдастырды. Жас буын ақын шығармашылығын насихаттап, өлеңдерін жатқа оқыды. Мұқағали Мақатаев сөзіне жазған әндер орындалды. Көзін көрген аға буын ақындығын азаматтық болмысын әңгімеледі. Мен Мұқағалидың поэзиясымен, өлеңдерімен 3-ші сыныптан бастап таныстым. Оған менің бастауыштағы ұстазым әсер еткен болатын. Мұқағали ол әрбір адамның жанын түсіндіретін бір өлеңдері сондай жеңіл түйінді өлең. Қазіргі осы уақытта бүкіл қазақ даласы Мұқағалиді еске алып, Мұқағалидің кештерін өткізіп жатыр. Бұл нені білдіреді? Бұл Мұқағалидің өлеңінің өз айтқаны қарапайым қасиетінен қарөлең айналайын қазақтың дәл өзіндей қарапайым дегендей қарапайымдылығы ол баланың да санасына сіңіп кетеді, ананың да жүрегінен орын табады. Ақын жыры ел жадында жаңғыра бермек. Қарасазда Мұқағали Мақатаевтың өлеңдеріне жазылған 13-ші облыстық жырлайды жүрек әншілер байқауы өтті. Аталған шара ақынның туған ауылында алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Арманымнан іздедім алаушқан, сәттерімнен іздедім жаңылысқан, сен іздедім жадырау шабықстан. Салтанатты жиын Мұқағали Мақатаев жайлы бейнероликтен басталды. Ақынның жүріп өткен өмір жолынан үзінді келтірілді. Ақынның өлеңдері оқылып, көрермендерді бір серпілтті. Кеген халық театр әртістерінің сомдауында қойылым қойылды. Бұл өмірді олан қоймып көту, бұл өзі бір ендісі ғой. Ездің бәрі, ердің бәрі.
Жыл сайын өтетін облыстық байқауға биыл әр өңірден 40-тан аса үміткер қатысуға ниет білдіріпті. Ақтық сында бақ сынасуға олардың тек 18 ғана жолдама алған. Әншілер екі номинация бойынша сайысқа түсіп, көпшілік алдында өнерлерін паш етті. Қатысушылардың өнерін облыс және республиканың еңбек сіңірген мәдениет қайраткерлерінен құралған қазылар алқасы бағалады. Жылдан жылға жастардың өскені әншілік, мына эстрада болсын, дәстүрлі ән болсын, бұлардың жаңағы бүгінгі жаңағы ерекше айтқандары біздің енді сондай төбе жасымызды шымырлатып, нағыз мұқаң енді бір аунап өзінің туған жерінде жатқан шығар енді. Әуелете ән шырқаған өнерпаздар көрермендердің ыстық ықыласына бөленді. Ескелді ауданынан келген бастау квинтеті эстрадалық ән айту номинациясында бас жүлдеге ие болса, дәстүрлі ән айту номинациясында Кербұлақ ауданының әншілері бас жүлдені қанжығаларына байлады. Жеңімпаздар алғыс хат және ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Негізі былтырғы жылы осы байқаудан бірінші орын алғанбыз. Енді биылғы жылы алла бұйыртып бас жүлдені алдық. Енді біз Мұқағали Мақатаевтың «Есіңе мен алғайсың» деген сөзіне жазылған ән, және де Нұрғиса Тілендиев ағамыздың әні, Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған «Саржайлау» деген әнді орындап шықтық. Осы әндерді орындап, Мұқағали ағамыздың жазылған сөздеріне жаңағы қанық болып, әрбір жазылған сөздерінен өзімізге бір тәрбие алдық деген үлкен сеніммен орындап шықтық. Енді осы шараны ұйымдастырып, қолдау танытып жүрген облыс әкімі, осыны ұйымдастырушылардың бірі Алматы облысының мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасы, Алматы облысы халық шығармашылық орталығы, мінекей осымен 13-ші жыл осы байқауды өткізіп келеді. Енді байқаудың биылғы деңгейі алдыңғы жылдармен қарағанда биік десек болады. Айта кетейік, келесі жылы ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығы мерейтой аясында «Жырлайды жүрек» байқауы да республикалық деңгейде аталып өтілмек. Медет Шумабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Алматы облысы қысқы спорт пен туризмді дамытуға қолайлы жер. Алатау бөктерінде жаңғы теуіп, шанамен сырғанап қана қоймай, өзен көлдерінде балық аулап сейіл құруға болады. Соңғы жылдары Жетісудағы жеті кереметтің бірі Көлсай көлдерінде қармақ салып тынығушылар саны артқан. Қысқы балық аулау спортына әуестер еліміздің әр аймағынан келеді. Тек жергілікті мемлекеттік ұлттық табиғи паркінің қызметкерлері демалушыларға тазалықты сақтап, қауіпсіздік ережелеріне мән беру қажеттігін ескертті. Алқабын ну орман қымтап, асқар тауы аспанмен тілдескен ауасы жанға шипа беріп, мөлдір суы көздің жауын алатын Көлсай көлі. Қыс мезгілінде көл бетіне қалың мұз қатады, сондықтан демалушылардың дені қысқы балық аулау спортымен айналысады екен. Дегенмен Көлсай көлдеріне келу үшін арнайы рұқсат қағаз керек. Құны 1000 теңгеге жуық. Лицензия көлден 10 шақырым жердегі Саты ауылындағы Көлсай көлдері мемлекеттік ұлттық табиғи паркінің базасында беріледі. Бағдат Ниязақынов мұз үстінде балық аулаумен жастайын әуестенеді. Бос уақытын таза табиғат аясында өткізуді жөн деп санайды. Бұл жолда көл жағалап қармақ салуға бел байлапты. Оның жеке рекордтық көрсеткіші 3 сағатта 30 келіге дейін балық аулаған. Әуесқойлар арасында я балық осы жарыстар ұйымдастырып тұрады, ол жарыстарға да қатысып тұрамыз, демалыс ретінде де пайдаланамыз. Балықшылар мұзды осылай ойып қармағын салып қояды. Сәті түссе 10 минутта 10 балыққа дейін алады. Немесе кей жағдайларда күні бойы отырсаңыз да балығыңыз қармаққа ілінбейді. Сондықтан балықшыларға ең керектісі шыдамдылық дейді. Биыл көл бетіне қатқан мұздың қалыңдығы 25 сантиметрге жетіпті. Демалушылар мұзды арнайы бұрғымен ояды. Мұнда тек форель, яғни хан балығы тіршілік етеді. Оны 8-10 метр тереңдіктен аулауға болады дейді мамандар. Қармағымызға балық түсті аға міне. Патша балығы форель деген осы. Көлсай көліне 2018 жылы 40 мың демалушыға дейін келген. Былтыр олардың саны 2 есеге артыпты. Биылда саяхатшылардың қарасы көп. Олардың 90% қысқы балық аулауды сергеткен. Бірінші көлге 300 кг дейін рұқсатымыз бар. Екінші көлден 400 кг дейін рұқсатымыз бар. Балық аулауға. Лицензия
900 теңге, а балықтың келесі 46 теңгеден басталады, есептеледі. 2 келес ауласаң жүр 92 теңге төлейді. Көлсай көлінде төтенше жағдай қызметкерлері мен жергілікті инспекторлар жиі рейдтер жасайды, қауіпсіздік шараларын тексеріп тұрады. Демалушылардың тек рұқсат етілген жерлерде ғана жүруін қадағалап, тазалық мәселесіне жіті мән береді. Бұл ережені сақтамағандарға айыппұл салынып, қатаң шаралар қолданылады. Өрт болмасын деп ойлаймыз. Өйткені көп адамдар, демалушылар білмейді, от жақпайтын жерлерге от жағы жібереді. Сол үшін біздің мына инспекторлар, мемлекеттік инспекторлар көбінесе соны қарап жүреді. Соны мусор тастатпауға не қылады. Қысқа балық аулау спорты батыс елдерімен Ресейде дамыған, біздің өңірде де өркендеуде. Оған мүмкіндіктер мол. Спорт туризм басқармасынан қолдау да зор. Биылдың өзінде Көлсай көлдерінде бірнеше туристік маршрут ашу жоспарланып отыр. Параллельный жатқан сайда Қайынды көлі бар. Әлемнің 7 кереметі болса, осы Қазақстандағы 7 кереметтің біріне қосуға тұрарлық көлдің бірі, ол Қайынды көлі деп есептеуге болады. Ол да теңіз деңгейінен 1750 метр биіктікте орналасқан. Қазіргі уақытта жол жағдайы нашар. Алдағы уақытта 2020 жылы жасалу жоспарланып отыр. Мұз үстінде балық аулауға әуесқойлар саны артып, қармақ салып, тынығу мәдениеті қалыптасып келеді. Айта кетейік, көрікті Көлсайдан өзге Жетісу жерінде қыста балық аулайтын жерлер жеткілікті. Тек қызмет сапасын жақсартып, қолайлы жағдай туғызу шарт. Жарқын Нұрланұлы, Ержан Дүйсенов, Жетісу телеарнасы, Кеген ауданынан. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар. Thank you.